Армстар хаба 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Жасанқызы. Бүгін автонесе нүкте кезет ресми платформасында жеңілдетілген автонесеге өтініш беру басталды. Бұл бағдарламамен бұрын автонесе алған немесе платформада өзекті өтінімі бар азаматтар жобаға қатыса алмайды. Дегенмен бағдарлама шарттары өзгерсіз қалды. Жобаға жауаптылардың айтуынша арнайы сайт ай сайын белгілі тәртіппен жұмыс істейді. Сондықтан бүгін тіркеле алмаған азаматтар келесі айда өтініш бере алады. Бағдарлама шартында бастапқы жарна жоқ, ал жылдық мөлшерлеме 4%. Несие көлемі 10 миллион теңгеден аспайды. Қарыз 7 жылға дейін беріледі. Алатын көліктің құны 15 миллион теңгеден жоғары болмауы керек. Платформаға тек Қазақстан аумағындағы азаматтар тіркеледі. Былтыр елімізде жаңа автокөлік сатылымы 5,3%-ке өсті, яғни 12 айда Қазақстан бойынша 123800 темір тұлпар сатылған. Салондарға келінген отандық көлік түрлері де көбейді. Автокомпанияларының арасында Chevrolet мен Hyundai көш бастап тұр. Алғашқы бестікке Kia, Toyota мен Lada маркалар кірді. Ал әлемдік нарықта жағдай мүлде өзгеше. Шетелдегі сатылымдар 2021 жылдың деңгейіне де жете алмады. Барлығы 91 миллион жаңа темір тұлпар ғана иесін тапты. Салада көш бастайтын Қытай елінің өзінде өсім тек 4,14% болды. Мұндағы дилерлер 26,16 миллион авто сатқан. Ақыштағы сатылым 7,18, ал Батыс Европада 6,12%-ке төмендеді. Ең төменгі көрсеткіш Шығыс Европада тіркелді. Көрші Ресей елінде де жағдай мәз емес. Сатылымдар бір жылда 60%-ке азайған. Жамбыл облысында қарғын су мен жаңбыр салдарын жою жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша су жайылған аймақтардың суы сорылды. Құтқарушылар мен жергілікті органдардың ұйымдасқан іс-әрекетіне елді мекен тұрғындары дән риза дейді төтеншеліктер. Қазіргі уақытта 40 техника мен 140 адам Меркі мен Рысқұлов аудандарында су тасқынының алдын алу шараларына тартылған. Мамандардың көмегімен арналар тазартылып, ашық аумақтарда су сору жұмысы жүріп жатыр. Түркияның Кахраман Мараш провинциясында 7,14 балдық жер сілкінісі болды. Зілзаланың жойқын болғаны соншалық елдің 10 аймағында сезілді. Қазір апат аудандарындағы жағдай туралы Түркиядан меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат былай деп хабарлайды. Меруерт? Саламатыспа, қайырлы таң. Түркияның Кахраманмарашта болған 7,14 балдық жер сілкінісі жақын аймақтағы 10 провинцияға әсер етті. Елдің төтенше жағдайлар басқармасының соңғы ақпараты бойынша 7 провинцияда 76 кісі қаза тапқан. Опат болғандардың дені Адиаман, Малатия, Шанаурфа, Диярбакыр мен Османиеден. Бұдан бөлек 500-ден астам кісі жарақат алды. Қираған ғимараттардың денінің ескі тұрғын үйлер, яки жұмыс орындары екендігі анықталып жатыр. Елдің ішкі істер министрі аймақта халықаралық көмекті қамтитын төртінші деңгейлі дабыл жариялағанын хабарлады. Зілзаладан кейін 32 рет афтершок болғанын, оның ең ірісі 6,6 балды құрағанын жеткізді. Мамандардың айтуынша, апатты жағдай 17 тамыз 1999 жылдан кейінгі ең ірі жер сілкінісі. Елдің ақпарат басқармасы жалған ақпаратқа қарсы ескертіп, ақпаратты тек ресми мекемелерден алуды сұрап отыр. Себебі тап қазір әлеуметтік парақшаларда әртүрлі ақпараттар тарқап кеткен. Айта кеткен жөн, зілзаланың әсері Кахраманмараштан бөлек Хатай, Газиантеп, Малатия, Адиаман, Адана, Килис, Диярбакыр мен Шанаурфа провинцияларына әсер еткен. Аймаққа төтенше жағдайлар топтары жөнелтілді. Біздің бірінші міндетіміз іздеу құтқару жұмыстарын жүргізу. Аймақта төртінші деңгейлі дабыл жарияланды. Зілзаладан кей жерлерге қатынау қиындады. Жедел жәрдем және төтенше жағдайлар мамандарының апат орнына дер кезінде жету үшін жеке көліктерді қолданбауды сұраймыз. Тап қазір бізде таңғы 8 жер сілкінісі жергілікті уақытпен 4:26-да болған. Аймақта құтқару жұмыстары қарқынды жалғасып жатыр.
жергілікті әкімшілік тұрғындарды қажет болмайынша ұялы телефондар арқылы оператормен емес, тек интернет арқылы сөйлесулерін сұрап отыр. Себебі үгінді астында қалғандарды анықтаудан тап осы оператор қолданылып жатыр. Сондай осы аймақтарда бүгін ертең мектептердің жұмысы уақытша тоқтатылды. Айта кетерлігі, тап қазір Түркияның бірқатар аймақтарында ауа райы қолайсыз, қар түсіп, біраз суытқан. Сондықтан да аймақта қазір шатырлар құрылып жатыр. Қазақстанның сыртқы істер министрлігінің айтуынша, хабарлауынша, қазір Қазақстан азаматтарының осы аймақтарда зардап шеккендік бар жоғын анықталып жатыр. Менде қазірше бар ақпарат өзі осы. Сөз кезегі өзіңізде, Қуаныш. Рахмет, Мерверт. Айта кетейік, Түркиядан байланыста Мерверт қанағат болды. Пакистанның бұрынғы президенті Пербез Мушараф дүниеден озды. Ауыр сырқатқа душар болған генерал Дубайда 79 жасында көз жұмды. Мушараф Пакистанды 7 жыл басқарған. Билікте отырған кезінде оған 3 мәрте қастандық жасалды. Үкімет импичмент жарияламақ болғанда ол өз еркімен отставкаға кетіп, шетелге қоныс аударған. Генерал 2013 жылы президенттік сайлауға қайта түспек болғанда қамауға алынды. Бертін келе 2016 жылы босатылып, саясаткер Дубайға қоныс аударған екен. Ал 2019 жылы ол сырттай өлім жазасына кесіледі, бірақ кейін сот шешімнің күші жойылған. Дания астанасында мыңдаған адам көшеге шығып наразылық танытты. Шеруге биліктің мемлекеттік мейрамды алып тастау туралы заң жобасын ұсынуы түрткі болды. Мәселе 1686 жылдан бері келе жатқан бір күндік діни мерекеге қатысты болып отыр. Билік мерекені алып тастау арқылы қорғаны саласын қаржыландыруды ұлғайтуға ниетті. Бірақ елдегі оппозиция мен кәсіподақтар шара мәселені еш шешпейтінін айтады. Үкімет жұмыс күндерін көбейтіп жатыр. Енді бізді елімізде 3 жылдан бері келе жатқан демалыстан айырмақшы. Мен биліктің мұндай жоспармен келісе алмаймын. Чилиде орман өрті өршіп барады. Апат салдарынан 24 адам қайтыс болып, 1000-ға жуығы түрлі жарақат алған. Демалыс күндері басталған тілсіз жау Тынық мұхитының жағажайларында орналасқан 3 өңірді шарпыды. Президент Габриэль Борич Био-Био, Нубле және Араукан аймақтарында төтенше жағдай жариялап отыр. Әсіресе ауыл шаруашылығы қыруар шығынға батқан. Лапылдаған от 270 мың гектар алқапты күлге айналдырды. Тілсіз жаудың күшеюіне 40 градустық аптап ыстық себеп деп хабарлайды ақпарат көздері. Қазір қауіп төнген жерлерден тұрғындар уақытша орталықтарға көшіріліп жатыр. Ирактың Заху қаласындағы мигранттар лагерінен өрт шығып, 2 бала көз жұмды. Паналау орны тыпыл жанып кетті. Өрттің неден шыққаны әлі белгісіз. Бұл елдегі босқындар лагерінде мұндай жағдай жиі тіркеледі. Мамандар бұған тез жанатын материалдардың қолданылуы мен өртке қарсы қауіпсіздіктің сақталмауы себеп деп отыр. Словакияда боран соғып, көлік қатынасы тұралады. Елдің шығысы мен батыс бөлігінде бірқатар темір жол мен автомагистраль жабылды. Попрат қаласының маңында бір пойыз жолда тұрып қалған. Жапа шеккендер туралы ақпарат жоқ. Ал көрші Чехияда қолайсыз ауа райынан кейін аудандарда электр желілері істен шығып, 15 мыңнан аса тұрғын жарықсыз отыр. Полиция қызметкерлеріне пара беру әрекеті 3 есеге жоқ көбейген. Мұны тәртіп сақшыларының өзі айтып отыр. Елде ішкі істер органдарының қызметкерлерін адалдыққа тексерудің пилоттық жобасы іске қосылды. Ең алдымен халықпен күнделікті байланыста болатын қызметкерлер тексеруден өтті. Яғни патрульдік және ювеналды полициялар, көші-қон қызметі, учаскелік полиция пункттері, модульдік және стационарлық бекеттер, фронт-офистер мен кезекші бөлімдер тексерілді. Пилоттық жоба осы кезге дейін Астана, Алматы қалаларының, Қарағанды, Павлодар, Жетісу және Алматы облыстарының полиция департаменттерінде жүзеге асқан. Ертіс өңірінде кәсіпкерлерді қорғау мақсатындағы мобильді топтың қарауына 10-нан астам өтініш түскен. Бизнесмендер әкімшілік кедергілер, кейірдістердің жабықтығы және өзге де проблемалар бойынша шағымданған. Бүгінгі күнге дейін олардың 4-теуі оң шешімін тапты. Мәселен, 30-ға жоқ бизнес нысаны орналасқан аумақта жылдар бойы автобус аялдамасы болмаған.
Кәсіпкерлер жергілікті билікке сан рет өтініш айтқанымен ешқандай жағдай жасалмапты. Мобильді топ өкілдері араласқан соң бұл мәселе шешілді. Мамандардың айтуынша осы тектес шағымдар жетіп артылады. Бірінші кезекте кедергілер зерттеледі, кейін шешім қабылданады. Бүгінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы топтың қарауында тағы 9 өтініш жатыр. Осы бағыттағы жұмыстар жалғасын таба бермек. Әсіресе бастама бизнес, бастама кәсіп, қандай әкімшілік кедергілермен кездеседі, қандай хабаратын тәуекелдер бар, сол мәселе қолдау үшін, осыны атқару үшін, әрі қарай осы кәсіпкерлердің арқасында өңірдегі дамуына байланысты кәсіпті қолдау, өйткені кәсіптің дамуы ол елдің дамуымен тең болады. Салық кодексіне түзетулер енгізіліп, 6 алым салық түрі азайтылды. Енді кәсіпкерлер жұмыскерлер үшін төленетін әлеуметтік аударымдарын бірыңғай төлеммен жүргізеді. Мамандардың айтуынша, бұл өзгерістер сұрағын және микробизнес шығындарын үнемдейді. Сондай-ақ салық жүйесін жетілдіреді. Жаңа кодекстің тиімділігі неде? Тілші тарқатады. Гүлшара Ержанованың бұрын киім дүкенімен онда жұмыс істейтін 3 сатушысы болған. Қызметкерлерінің еңбек ақысынан жарналары мен аударымдары бойынша төлем жұмыстарын өзі жүргізіпті. Араға 2 жыл салып, кәсіпкер бизнеспен қайта айналысуды жоспарлап отыр. Бірақ алдымен салық кодексіндегі жаңашылдықты зерттеп алуым керек, дейді ол. Знаете, раньше я работала по упрощенной системе. Бұрынғы жүйе мен үшін жеңіл болатын. Яғни 5-6 төлем жасайтынмын. Нақты қайда барып, не төлеу керектігін білдім. Ал қазір жаңа салық кодексіне бізді. Мен оның қалай есептелетінін, қайда, нені, қалай төлеу керектігін түсіне алар емеспін. Бұған дейін әрбір жұмыс беруші өз қызметкер үшін әдетте 5 немесе 6 салықтық төлем түрлерін жүргізетін. Ал қаңтар айында күшіне енген жаңа заң бойынша енді бір ғана транзакция жеткілікті, яғни салық кодексі бірыңғай төлем атты жаңа тараумен толықты. Біз үшін бұл тиімді, бізге үнемдеуге мүмкіндік бар. Бұрын әр төлем үшін 300, ал банк қызметтері үшін 1800 теңге төлейтін біз. Ал қазір бірыңғай төлем арқылы әрбір жұмысшының жалақысынан бір ғана салық төлемін жүргіземіз. Арғысын мемлекет өзі бөліп алады. Бірыңғай төлем құрамына 4 шегерім кіреді. Қазір шағын және микробизнес үшін еңбекақы төлеу қорына түсетін салықтық жүктеме 35-20%-ға дейін азайып отыр. Алайда ол тек биыл ғана өзекті, себебі бұл көрсеткіш жыл сайын өсіп отыратын болады. Жаңа кодекстің артықшылығы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес еңбекақы қорына түсетін 34,5%-дан 20%-ға дейін төмендету мақсаты қойылды. Біз оны орындадық. Биылдан бастап кәсіпкерлер үшін салық төлемі 20%-дан басталып, 2028 жылға қарай біртіндеп 26%-ға дейін артады. Салық төлеушілер қауымдастығы түзетулер қабылданғанымен әкімшілендіру ақсап тұрғанын алға тартады. Олар бірыңғай төлем әдісін әлдеде пысықтау керек деп санайды. Себебі банктер жаңа әдіс бойынша транзакцияларды қабылдауға дайын емес екен. Жаңа салық кодексіне ондай жаңалық енсе де, бірақ іс жүзінде ондай жаңағы біз күткендей әрекет жасалмайтын болып тұр. Бүтін жиынтық төлемінің жаңағы механизмімен істейді деп ойладық, әртүрлі ұсыныстар жасадық, түсіндірдік, бірнеше кездесулер болып талқылаған кезде біз түсінген сияқты болған едік. Өкінішке орай қазіргі кезде ол жетілдірілмеген екен. Екінші дәрежедегі банкілер біздің ондай төлемдерімізді қабылдауға әлі дайын емес екен. Мамандар бірыңғай төлемді қолдану тетігін жетілдіруді шілде айына дейін жоспарлап отыр. Жалпы алым салықтың жаңа әдісіне көшу кәсіпкерлердің өз еркінде, яғни олар ескі әдіспен де аударымдарын жүзеге асыра алады. Альмира Оразбай, Гүлдана Қален, Артур Гашников, Хабар 24. Қостанай облысындағы Қарабалық кентінің тауар өндірушілері экспорт көлемін арттырды. 9 жылдың торабындағы ауыл тұрғындары көрші Ресейге ет және жартылай фабрикаттар тасымалдап табысқа кеңеліп жүр. Жоғары сұраныс жергілікті кәсіпорындардың жұмысын ширатқан. Бұл комбинатта жартылай фабрикаттың 35 түрі шығарылады. Тұшпара цехы жылдан жылға өндіріс көлемін ұлғайтып келеді. Былтыр мұнда 350 тонна мұздатылған өнім өндірілді. Біздің өнім табиғи адал ас, химиялық қоспалар пайдаланбаймыз. Ет үшін қажетті малды жергілікті тұрғындардан аламыз. Сол себепті өндірісте ешқашан тапшылық болмайды.
кәсіпорын ысталған еттің 20-дан аса түрін саудалайды. Бұл өнім Қазақстан және Ресей нарығында сұранысқа ие. Мысалы, бір ғана Челябі облысына тұшпарамен қоса ай сайын 4 тоннадай тауар жөнелтіледі. В основном продукцию нашу реализуем. Ресейліктер ең алдымен табиғи сапалы өнімге көңіл бөледі. Олар қазақстандық тауардың дәмін жақсы біледі. Әсіресе жылқы етіне әуес, деликатес ретінде көреді. Одайы мол көлемге тапсырыс беріп жатады. Мына автомат айына 10-15 тонна тұшпара дайындайды. Тек арнай тапсырыс бойынша саудаға жіберіледі. Ал цехта 28 адам тұшпараны қолдан түйеді. В конце месяца, например, жұмысшыларды ынталандыру үшін әр айдың соңында сыйақы тағайындаймыз. Жұмыстың орындалуына кешікпеуіне мән береміз. Мысалы, бізде бір ауысымда 80 келедей тұшпара жапсыратындар бар. Жалпы комбинатта 60 адам тұрақты түрде еңбек етеді. Былтыр олардың жалақысы 3 рет көтерілді. Қазір орташа еңбекақы 150 мың теңгеге жетті. Последний года өндіріс ауқымын әлі де кеңейтіп, жұмысшылар санын ұлғайтамыз. Әрине, тамада аумағында экспорттаушылар қатарына кіру үшін Ресей нарығына бейімделу қажет екенін түсінеміз. Қазір комбинат өнімнің 30%-ын Ресейге экспорттайды. Сонымен қатар Астана, Петропавл, Көкшетау нарығына да тауар жеткізуді жоспарлайды. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Қаңтар айынан бастап елге келетін шетелдік меймандардан 5%-ға дейін туристік алым алына бастады. Яғни өзге елдің азаматы қонақ үйде тұратын әр күн үшін тиісті мөлшерде қосымша ақша төлейді. Мәдениет және спорт министрлігіндегілердің айтуынша, бұл жаңашылдық туризм саласына аса қажетті инфрақұрылымдарды дамытуға септігін тигізеді. Толығырақ тілші материалында. Қазақстанның жұрт тамсанатын көрікті аймақтары көп. Енді бұл жерлерде туристер үшін қажетті инфрақұрылымды дамыту маңызды. Ол үшін әрине қыруар қаражат керек. Бұны мәдениет және спорт министрлігі туристік алымдарды енгізу арқылы шешпей қойды. Себебі елге алған шетелдік меймандардың саны жыл сайын арта түсуде. Мысалы, 2022 жылы Қазақстанға келген шетелдік туристер саны 3 есе өсіп, жалпы саны 610 мыңға адамға жетті. Қызметтер экспортында оң динамика байқалады. Ол 2022 жылы 1,3 миллиард долларға дейін өсті. Туристік алымдар әр шетелдік мейман үшін 5%-ға дейін алынады. Бұл жаңашылдық биыл қаңтар айынан бастап жұмыс істеп тұр. 30-ға жуық елді мекеннің мәслихаттары тиісті құжатты қабылдап үлгерген екен. Алайда бизнес қауымдастық бұл істе асығыс шешім қабылданды деген пікірде. Өйткені бір жүйеге реттелген механизм жоқ дейді қонақ үй өкілдері. Келген жаңағы туристерден біз тұру құнынан 5% жарна ұстап қалып жатырмыз қазір. Бірақ біз ертеңінде жаңағы біз мемлекеттік қызмет органдарына қалай отчет тапсырамыз, ол туралы бізге әлі түсініксіз қандай мөлшерлеме бойынша 5%, біз ол 5%-дан тағы да салық төлеу қауіпіміз бар. Қонақ үй бар бізде, және гостевой дом дейді, жаңағы қонақжай үй. Үш жұлдызды мысалы қонақ үйлер қонақ үй статусынан айырылып, осы жарнаны төлемеу үшін және қонақтарын алып болу үшін қонақ үй статусынан айырылып, жаңағы қонақжай үй болып қалуға да дайын тұр. Өйткені 5%-ға дейінгі алым күн сайын қонақ үйде тұратын әр шетелдік турист үшін алынады. Тағы бір түсініксіз тұсы, ол мемлекеттік деңгейде келетін делегацияларға қатысты болып отыр екен. Бір жағынан жұмыс бабымен елге ат басын бұрды, бір жағынан бұларды шетелдік меймандар ғой дейді қонақ үй өкілдері. Ол кісілер іскерлік туристер қатарына да кіруі мүмкін. Сондықтан да біз қазір жаппай барлық кіріп жатқан туристерден іскерлік болсын, жұмыс бабымен барлығынан туристік жарна алуымыз керек болып тұр, алып жатырмыз да, яғни барлығынан. Алуға болмайды деген тегін жоқ? Жоқ, нақты тетік жоқ. Жалпы бэд такс деп аталған туристік алым шетелдерде кеңінен тараған. Төлем түрлері Түркия, Ресей, Өзбекстан сынды мемлекеттерде бар. Қазақстанда бұл алым 2018 жылдан бері талқыланып келген. Жаңашылдықты енгізуге коронавирус пандемиясы кедергі болды. Енді соңғы 2 жылда туристердің ағыны пандемияға дейінгі кезеңмен теңесті дейді жауаптылар. Бірақ бизнес өкілдері туристік алымды әлде болса бір жылға кейінге шегеру қажет деген пікірде. Бизнес не против? Бизнес бұл туристік алымға қарсы емес, керісінше жаңашылдықты құба-құп көреді. Бірақ шикі тұстары көп. Сондықтан биыл ел бойынша нөлдік ставка бекітіп, Астана мен Алматы қалаларында пилоттық режимде ғана жүргізуді ұсынып отырмыз. Өйткені бұл туристік алым түбіртекте қалай көрсетілетінін де білмейміз. Ертең бизнеске қатысты салық органдарынан көп деген сұрақтар туындайды. Сол себепті 2024 жылға дейін мораторий жариялау керек.
Ал мәдинет және спорт министрлігі болса, туристік алым саланың арғарай жылдам даму үшін аса қажет деп отыр. Тиісті инфрақұрылым салу үшін қосымша қаржы қажет. Сондықтан жыл сайын кейінге шегере бермей, нақты іске кірісу керек деп отыр. Бет-такс туристік инфрақұрылымдарды салу үшін қосымша қаржы береді. Болжам бойынша 2023 жылдың қорытындысында аймақтарда кем дегенде 2,5 миллиард теңге ақша жиналады. Олардың мониторингінің тиімділігі үшін бюджетте жеке код әзірленді. Яғни бюджетке қандай көлемдегі нақты туристік алымнан түскен қаржы келгенін көруге болады. Бастаған істі ортасынан тоқтату дұрыс емес деп есептейміз. Бірақ өзгерістер мен ұсыныстар енгізу жағын қарастыруға дайынбыз. Жалпы министрліктің айтуынша, алдағы уақытта елге келетін шетелдік туристердің санын 4 миллионға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Решони Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Жылжымайтын мүлік саласының мамандары елде баспана арзандайды деген болжам жасап отыр. Алдағы уақытта тұрғын үй нарығын не күтіп тұр? Баға саясатына қандай факторлар әсер етуі мүмкін? Бұл жайында Бағыт Баға майдарынан біле аласыздар. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Жылжымайтын мүлік саласының мамандары алдағы уақытта баспана бағасы төмендейді деген болжам жасап отыр. Бірақ бұл тек қайталама нарықтағы тұрғын үйлерге қатысты болмақ. Сонымен қатар 7-20-25 бағдарламасының жалғасуы жаңа үйлерге деген сұраныс арттырады. Бұған қоса қазір қайталама нарықтағы пәтерлердің бағасы шарықтап тұр, бірақ оған сапа сәйкес келмейді. Жалпы Қазақстанның тұрғын үй нарығы жайлы толығырақ сарапшы Ботагөз Кенжебаев айтып береді. Рынок сейчас недвижимости находится в непростой ситуации. Қазір тұрғын үй нарығы қиын жағдайда тұр десек болады. Қайталама нарықтағы баспаналар бағасы төмендеуі байқалады. Оған бірнеше фактор әсер етті. Біріншіден халықтың төлем қабілетінің төмендеуі, екіншіден ұлттық банктің пайыздық мөлшерлемесінің өзгерісі, үшіншіден қолайлы ипотеканың жоқтығы. Елімізде қолма-қол ақшасыз операциялардың үлесі 77,7%-дан 82,5%-ға дейін өсті. Оған 2022 жылдың қорытындысы бойынша карта арқылы жүргізілетін төлемдердің 42%-ға артуы әсер еткен. Бұл ретте транзакциялардың жалпы көлемі 102,8 триллион теңгені құрады. Өңірлер бойынша қолма-қол ақшасыз транзакциялардың өсуі Маңғыстау, Шығыс Қазақстан және Алматы облыстарында көш бастап тұр. Ал республикалық маңызы бар қалаларда керісінше, тұрғындар әлі де болса қолма-қол ақшаны пайдаланғанды жөн көреді. Мұндай операциялардың арасында ең танымалы интернеттегі аударымдар. Оның үлесі 82,4%. 2022 жылы ақшалай мәнде онлайн транзакциялардың көлемі 84,7 триллион теңгені құрады. Биыл Қазақстанда 14 химиялық кәсіпорын іске қосылады. Өндірістердің жалпы құны 58,1 миллиард теңгеге бағаланады. Аталмыш жобалар 1040 жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Одан бөлек химия саласында шамамен 6 триллион теңге сомасында 98 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Нәтижесінде тағы 13,9 мың адам жұмыспен қамтылады. 8 ай бойы теріс аймақта болған еліміздегі іскерлік белсенділік көрсеткіші 2023 жылғы қаңтарда өсу аймағына өтіп 50,7 болды. Өндіріс пен қызмет көрсету секторында іскерлік белсенділік арта түсті. Мұнда индекстер тиісінше 52,1-ге және 51,3-ге дейін көтерілді. Құрылыс пен кен өндіру өнеркәсібінде индекс 50 белгісінен төмен қалыптасты. Дегенмен құрылыста көрсеткіш 48,6-ға дейін көтерілді. Кен өндіру өнеркәсібінде жаңа өнім, жаңа тапсырыстар көлемі. Жұмыспен қамту деңгейі төмендеп, жеткізу мерзімі ұзарып кеткендіктен, іскерлік белсенділік 45,9-ға дейін түсті. Қазатомөнеркәсіп, ресейлік атом өнеркәсіптің еншілес компаниясы Uranium One-мен бірлескен 5 кәсіпорынның үшеуіндегі үлестерін сату туралы келіссөз жүргізуде. Ресейлік компанияның үлесін Қытайдың ұлттық ядролық компаниясы CNNC сатып алуы мүмкін. Uranium One компаниялар тобына қазатомөнеркәсіптің еншілес Қаратау, Ақбастау, Заречный, Оңтүстік Таукен химия компанияларының 50% тиесілі. Әлем жаңалықтарына кезек берсек. Халықаралық еңбек ұйымы 2023 жылы әлемде жұмыссыздар саны 3 миллионға өседі деп болжам жасады. Жұмыссыздар саны артқанымен жұмыссыздық деңгейі өзгеріссіз 5,8% деңгейінде қалады.
Уйымның жыл сайынғы баяндамасына сәйкес 2022 жылдың аяғында дүние жүзінде жұмыссыздар саны 205,2 миллион адамды құрады. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 11,2 миллион адамға аз. Гендерлік көрсеткіш бойынша жұмыссыздық деңгейі айтарлықтай ерекшеленбейді. Мысалы, 2022 жылы бұл көрсеткіш әйелдерде 5,8% құраса, ерлер үшін 5,7% болды. Жалпы былтыр ең жоғарғы жұмыссыздық деңгейі 9,3% араб елдерінде тіркелді. Норвегияның мемлекеттік зейнетақы қоры 2022 жылы 164 миллиард доллардан айырылды. Оның активтерінің құны өткен жылы 14,1%-ға төмендеген. Әлемдегі ең ірі әл-ауқат қорының шығынға батуына жоғары инфляция, пайыздық мөлшерлемелердің өсуі әсер еткен. Теріс көрсеткіштердің тағы бір себебі акцияларға салынған инвестициялар өзін өзі ақтамай қор табысының 15,3%-дан айырылды. Тек жылжымайтын мүлікке салынған салым 0,1% пайда келді. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз. Қызылорда облысының Сырдария ауданындағы 4 ауылдың жарық мәселесі биыл толық шешімін табады. Жауаптылар осылай деп отыр. Ол үшін республикалық бюджеттен қомақты қаржы бөлінген. Электр желілерін жаңалау бойынша мұндай ауқымды жұмыс ауданда бұрын-соңды болмаған. Сырдария ауданындағы жарық мәселесі толық шешілген ауылдардың бірі Бесарық. Мұнда 439 үй бар, 2000-нан астам тұрғын тұрады. Электр желілері жаңарғалы тұрмыстық техникаларға алаңдамайтын болдық, дейді тұрғындар. Қазір подстанциялардың бәрі жаңаланды, бағаналар жаңалар, сымының бәрі жаңаланды. Қазір бұрынғыдай свет қайта-қайта сөне бермейтін болды. Жарықтың жаңағы бір қалыпты берілуі барлығы бір қалыпқа келді ғой. Бұл ауданда 14 елді мекен бар. Соның екеуінде соңғы жылдары жарық желілері жаңаланған. Биыл бұл мақсаттағы жұмыстар жалғасын табады. Ол үшін республикалық бюджеттен 1 миллиард 600 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. 2023-ке бізде қазіргі таңда 4 елді мекенді электрмен толық қамтылады. Ол енді 100%-ға ауыстырылады 2023-ке жоспарланып. Қазіргі таңда республикалық бюджеттен ақша бөлінді, қарастырылды. Жұмыстары осы март айынан бастап жүреді. Ауылдардың жарық желілері мен қосалқы станцияларын толық жаңалау жұмыстары алғаш рет қолға алынып отырған бастама, дейді мамандар. Алдағы уақытта 5000-ға жуық халқы бар ірі елді мекендердің бірі Шаған ауылының да жарық мәселесін бір жола шешу жоспарланып отыр екен. Нұрлан Жақыпбеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда облысы, хабар 24. Маңғыстау облысында сұранысқа ие мамандық көп. Әсіресе компаниялар тревел жол нұсқаушыларын аспаз, мейрамхана, дәмхана даяшылары мен қонақ үй әкімшісін жиі іздейді. Бұл мамандар жергілікті колледждерде даярланады. Студенттер теориялық дәрісті тәжірибемен ұштастырады. Алды жолдамамен жұмысқа орналасып жатыр, кейбірі өз оқыған оқу орнында оқытушы болып қызмет атқарады. Ақтаулық тілшіміз Талғат Исламұлы жалғастырады. Бұл тағамның аты халал. Бұл еврей халқының мерекелік нан өнімі. Мадияр Мажитов туризм колледжінің биыл бітіретін озат студент. Бала кезінен ас әзірлеуді ұнатқан. Ата-анасы осы қабілетін байқап, технолог менеджер мамандығына оқуға түсіреді. 4 жылда аспаздық, наубайшылықты әрі кондитерлік тағамдарды дайындауды үйренеді. Кәсіби шеберлігін түрлі сайыста көрсетіп топ жарған. 19 жасар талантты жасқан жұмыс орнында дайын. 2021 жылы мен республикалық жарыстың бірінші орын алдым, ал 2022-де уже сол жарыстарға, облыстық жарысына студенттерді дайындадым. Бітіргеннен кейін басқа қалаға кетіп оқуды жалғастырамын деп ойладым, бірақ мұғалімдердің көбісі, мастерлердің көбісі маған колледжде мастер болып қалсын деді. Колледжде 960 студент бар, дені ұлдары. Арнаулы оқу орны озық үлгідегі 3 зертханамен жарақтанған. Осы мақсатта мемлекет қазынасынан 200 миллион теңге бөлінген болатын. Көлемі әртүрлі ас үй плиталары мен тоңазытқыштар тұрған бөлмеде облыстық республикалық деңгейдегі жарыстар өтіп жүр. Болашақ аспазшылар, кондитерлер
осы жерден тәжірибе жинақтайдым. Олар әзірлеген ас түрлері енді сатылымға шығарылады. Выехать на чемпионат во Францию. Наурызда Францияда өтетін чемпионатқа 3 студент апарамыз. Мұндай шарадан жастардың алары мол. Бұған дейін Абу-Даби, Қазан, Будапештте болған сайыстарда маңғыстаулық студенттердің жұмысы жақсы бағаланды. Колледж базасының жаңа құрал-жабдықтармен жарақтануы осындай жетістерге жетімізге мүмкіндік берді. Маңғыстау колледж туризмі бізде ұннан жасалған тағамдарды өндіріп, сатуға шығаруды жүзеге асыруда. Ақтау қалалық санитар-эпидемиялық бақылау басқармасынан рұқсат алынды. Сонымен қатар, бұл үлкен кәсіп шығарылғандарда да біздің студенттеріміз жақсы практика тәжірибені өткеннен кейін жұмысқа 100% орын жұмыс қамтылуда. Жалпы Маңғыстау облысында 26 колледж бар, соның 15-і мемлекеттік. 2025 жылы өңірлік туризм колледжі халықаралық аккредиттеуден өтеді. Сәтті аяқталсам, оқу орны түлектерінің шетелдік компанияларға жұмысқа кіруіне жол ашылады. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Мексика мектептерінде велопарталар орнатылып жатыр. Оқушылар сабақ оқып қана қоймай, спортпен де айналыса алады. Мұндай парталардың таңдалуы бекер емес. Жақында жүргізілген зерттеуге сәйкес, елде 5 пен 11 жас аралығындағы балалардың 19% семіздікке шалдыққан. Пандемиядан кейін артық салмақ мәселесі тіпті ушығып кеткен. Онлайн оқудан кейін балалар мектепке оралғанда олардың біразы артық салмақ жинағандарын айтты. Бұл әсіресе ұлдар арасында қатты байқалып отыр. Бұдан бөлек оқушылардың сабаққа зейін қоймауы да жиілеп кетті. Сондықтан біз бір оқпен екі қоянды атып велопарталар орнаттық. Бұл балалардың арықтауына септігін тигізеді. Сонымен қоса дене шынықтырудан кейін олардың сабаққа ынтасы да артады. Естімеген елде көп қола дәуірінде өмір сүрген эквиттік қыздың цифрлық көшірмесі жасалды. Оның сүйектері Даниядағы мұражайда сақталған. Ғалымдар соларға метаферск технологиясын қолданған. Енді мұражай келушілерін мыңдаған жыл бұрын өмір сүрген адамның цифрлық бейнесі қарсы алып, сол кездің тарихын баяндайды. Эквиттік қыздың сүйектері 1921 жылы табылған. Ғалымдардың пайымдауынша, ол біздің заманымызға дейінгі 1390-1370 жылдары өмір сүрген болуы мүмкін. Ақпараттар легі осындай, сау саламатта болыңыздар.